Ақштың әскери теңіз күштерінің тікұшағы Вирджиния Бич қаласынан 28 шақырым жерде суға құлады. Апат кезінде әуекемесінің бортында 5 адам болған. Іздестіру құтқару жұмыстары кезінде олардың 4-еуі табылды. Кейіннен олардың 2-еуі ауруханада көз жұмған. Тағы бір әскери қызметкерді іздестіру жұмыстары жалғасуда. Әзірге апат себептері белгісіз. Айта кетейік, 8 қаңтарға қараған түні Ұлыбританияның Норфолк графтығында тағы бір америкалық әскери ұшақ апатқа ұшыраған. Оның бортындағы 4 адам мерт болды.